режиссерлерге өзім ұсыныс айтып көрдім. Осы Алматыдағы болсын, Обаевтың кезінде марқұм Сатыбалды Нарымбетов мен алып барған. Жалпы Сатыбалды Нарымбетов маған айтқан, сен комедияда ойнайтын актриса емессің. Сенің көзің тұнып тұрған драма. Қандай адам сені комедияға апарды деп маған қатты ренжитін. Содан мен Обаев қалып барды. Обаев қабылдамады мені. Ой, бұл ертең әптен күлдіріп жүрген қыз шыққан кезде деп. Астанада жүрген кезімде Еркін Жуасов ол кезде Әзірбайжан. Жуасбек, иә. Әзірбайжан театрында болды ғой ол кісі. Ол кісіге де барған. Ол кісі де айтты. Ойбой, сонау жылзай басың мен біздің театрға кеп деп еді. Ойбай, мен наоборот сіздерді сондай театрға кеп тұрмын десем, дедім де, жарайды, не істей аласың анау мынау деп, анау бір қатты бір мені халтуршек қып көрді енді олар. Жалпы ойында, жан дүниесінде ештеңе жоқ қыз шығар деп, көпсі сөйтіп ойлайды мен сырттан ше. Мен де сол бір сөзге көңілім алып қалдым да, содан кейін театрларға бармай қойдым. Жаңа Мақсаттың сөзіне қосарым, Мақсат дұрыс айтып жатыр. Менде шынында да штамп кетіп бара жатыр. Өйткені режиссерлер соны талап етеді менен. Мені шақырған кезде комедияға шақырады. Комедияға ғана күлдіруге шақырады. Оның өзінде де жаңа ұрсатын осы бір тек сұрын рөлдерге шақырады ғой енді шын. Күйеуге тие алмаған да сол мен байғыздың. Образ өтіп кетті ме? Иә, образ өтіп кетті. Мені мысалы спектакльге Түркістан театрына кейде шақырады, айтады, көрейікші, ойнаңызшы келіп жаңағы. Бірақ сол қайтадан сол комедияға шақырады. Комедияға шақырады.